Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Торе KZ. Бүгін біз жаңадан шыққан «Смертельный клинок» деген нені ойнайтын боламыз. Аты қандай еді? Короче, сондай нені ойнайтын боламыз, достар. «Смертельный клинок» деген. Адамдар шақырайық, кірсе кірді, кірмесе өзіміз бастаймыз, достар. Бүгін біз қандай несі бар екенін көреміз және де бүгін біз мына масканы алатын боламыз, достар. Қазір сіздерге көрсетейін. Мінекей, достар, мына масканы көрсеңіздер, мынау клинок дегенде мынандай маскасы бар. Бірінші тұрғанын көріп тұрсыздар ма? Соны біз алатын боламыз, достар. Ал ендеше кеттік ойынға. Балдар шақырамыз, достар. Кірсе кірді. Гильдиядан шақырамыз, достар. Достар, лайк басып кетейік, достар, каналға. Және де «подписаться» деген кнопканы басайық, достар. Егер де 200-ге жететін болса, біз ары қарай да качественный видеолар шығара беретін боламын, достар. Тез тез шығарайық, достар. Өтініш сіздерден. Мен егер де 150, 200-ден асыратын болсаңыздар, көп көп рахмет сіздерге. Өздеріңіз каналдарыңыз болса, мен сіздерге де көмектесемін. Лайк басып отырайық, кеттік, достар. Хоп, кеттік. Катка басталды, достар. Мен құлағыма наушнигімді тығамын. Телефонды аламын. Блютузды қосамын. Сосын дәл солай. Достар, біз мына жақтан шығатын боламыз. Бұл жақта не бар? Бұл жақта осындай заттар бар, достар. Кірген болсаңыздар. Одан кейін бері қарай кірсеңіздер, мынау «Отступайте сейчас, это не место для слабых» деп қояды, достар. Бұл жер әлсіздерге емес деп қояды, достар. Біз оған әлсіздік көрсетеміз, достар. Опа! Достар, қазір стопқа қоя тұрайын, күте тұрыңыздар. Достар, біз видеоны жалғастырамыз. Неге мен стопқа қойды десеңіздер, менде управление дұрыс болмай қалды, достар. Ал ендеше менде вообще АН 94-пен ойнай алмаймын, сондықтан мен сразу өлемін, достар. Міне, өлдім, достар. Содан кейін қазір маған қандай оружие береді екен, көрейік, достар. Ойбай, не мынау енді? Достар, бұлар тоқтаған кезде сразу ату керек десем, қайдан? Сразу өлдік қой, достар. Нөл. Оп, міне, енді нормально сөз енді, достар. Мен барамын, барамын, барамын. Сондықтан кейін мен хедшотқа берейін десем, болмай қалады ғой, достар. Достар, бұл катка ұзақ болуы мүмкін. Және де бұл жерде сіздерде жоқ оружияларды сіздерге береді. Сондықтан сразу айтып қояйын, достар, мен сіздерге. Не болып кетті? Сразу түскеннен өлеміз, достар. XM8. Ей, хпым қайда мен? Достар, егер де сіздер мынаны бүйтіп басатын болсаң, ой, құртты ғой мынау да. Сол, егер де солай басатын болсаңыздар, сіздерге ол не беретін болады? Қалай айтсам болады? ХП беретін болады да, түсіндіңіздер ма, достар? Ал егер де бұл ашуланып найзағай жерге тартып атқан болса, сразу ана көк түсті жанған жер болады, достар. Сол жерге баратын боласыздар, достар. Егер де ол жаққа бара алмасаңыздар, өлесіздер де қаласыздар, достар. Сондықтан сіздерге айтарым: абайлап ойнаңыздар. Бұл самурай ойыншық самурай емес, достар. Достар, егер де соло против отряд шық десеңіздер, лайк басып, комментарийға жазып кетейік, достар. Және де жақын арада менде прокачка аккаунт тас жерге болып қалуы мүмкін, достар. Сондықтан лайк басып кетейік. Егер де 20 емес, 30, давайте, достар, 30 лайктан асырып тастайтын болсақ, мен сразу видеоларды түсіретін боламын, достар. Тас жер аккаунтын көргілеріңіз келсе, Сол 30 лайк жинап тастайық, достар, және де комментарий жазайық. И және де подписаться деген кнопканы басып тастайық, достар. Йоу. Достар, бұл өте қиын катка болды маған негізі. Бірінші рет ойнап жатырмын, достар, мен өзім. Әлі 16 минут бар дейді, достар. Өте қиын, достар, өте қиын. Бұны сіздер қарап оңай деп тұрған шығарсыздар. Естеріңізде ме еді? Сарбазда видео шығарған еді ғой, бета серверде. Сол кезде ол да ой қиналған еді ғой, бірақ ше. Достар, М40-ты ауыстырамын ау деймін мен. Өлтір. Өлтір тағы. Үйт. Молодец. Оружие ауыстырып аламыз, достар. Қандай оружие? Спас. Нормальный, достар. Қай жақта, қай жақта, қай жақта анау? Бәрі бөлеміз, достар. Өткені не болды ғой бізде? Ананы таппай қалдық біз. Сондықтан негізі ортада жүргендеріңіз жақсы, достар, негізі. Былайынан крысовать етіп қашып жүрмеңіздер, достар, сіздерге бір ақылым сондай. Сондықтан, достар, сіздерге айтарым, орта жақта жүре беріңіздер, анадан қашып. Қай жерде анау өзі қазір көрсетемін мен сіздерге, анау тағы ашуланған кезде шығады қазір. Сәл күте тұрыңыздар. Ей, бай. Достар, бұл жақта тағы Скар Титан береді. МК анау біреу бар еді ғой, бұрын инкубатор сияқты бір нәрседе шыққан, достар. Соны береді. Мынау Гроза кімде жоқ, соны береді. Өзімде бар әйтеуір. И дробовик огненный. Солармен ойнайтын боласыздар, достар. Бұл жерде қарап ойнау керек, достар, өйткені қарамасаңыздар бұл жерде көп нәрсені өткізіп аласыздар, достар. Free Fire кім ойнайды, жазып кетейік. Мен друзьяма қабылдаймын, ай дилеріңізді жазып кетіңіздер, достар. Кән анау енді. Ей, достар, шықпады анау тағы. Достар, мынау катка біртүрлі болды ше өзі. 8 минут, достар, М14. Оттяжка бармай жатыр, достар. О. Достар, мен М14-ті ең жек көретін автоматым менің. Достар, мен де өлгім келіп кетті. Достар, біз видеоны жалғастырамыз. Менде бір жұмыстар шығып қалды, достар. Кешірерсіздер. Сондықтан қазір біз қаттырақ ойнайтын боламыз, достар. Ойбай, 150 берді ғой, достар. Достар, маған негізі М екі жүз қырық тоғыз берсе жақсы болатын еді. Достар, өлдік біз, өйткені мынандай нелер шыққан жоқ, сондықтан өте жаман. Нөл. МК. Онша емес, достар, онша емес. Достар, бұл катка негізі қызық емес. Мен әшейін ана маска үшін атысып жатырмын, достар. Сондықтан мені қазір неге ойнамай жатыр анау мынау демей ақ қойсаңыздар, достар. Лайк басып кетейік, достар. Лайк басып, лайк басып. 5 секундтарыңызды бөлейін, давайте, достар. Мен оғаша атпаймын, давайте. 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Бұл 5 секунд неге десеңіздер, лайк басу үшін еді, достар. Жарайды, басынан санайын, достар. Сіздер мен үшін лайк басып кетеңіздер. Достар, мен Ташер KZ-тің негізі турниріне қатысқым келіп жүр, достар. Оның турнирі негізі 300 подписчиктен басталады, достар. Сондықтан лайк басып, комментарий жазып, подписаться етіп кетейік, достар. Сол кезде мен видео стрим түсіретін боламын, достар. Ташер KZ-тің несінде. Ол комната ашады, достар. Сондықтан мен сол кезде топ бір алуға тырысамын. Ол неде турнирді алмаз деді ма, ақша деді ма, бір нәрсе деді, достар. Соны ұтуға тырысамыз, достар. Давайте, давайте. Егер де 300 подписчик жинайтын болсақ, достар, мен мастерге жеткенімді түсіретін боламын, достар. Ал ендеше, достар, мен көп сөйлемей катканы ары қарай жалғастырамыз. 7 минут қалды, достар. Достар, бізге негізі нормально бір не де беріп жатқан жоқ та, достар. Қалай айтсам болады? Оружие беріп жатқан жоқ, достар. Мен ініммен бокстастым дегенде сіздерге ұнады деп ойлаймын, достар. Егер де челлендждер болса да лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер, достар. Челлендж болса, челлендж Ташер KZ-тің аккаунтында. Прокачка болса, прокачка деп жазып кетеміз, достар. Міне, достар, осылай шығады. Сіздерде де. Осы ішіне кірсеңіздер, ол ештеңе істей алмайды бізге, достар. И осылай бұз жүреді де, одан кейін біздер қашып кетеміз. Одан кейін тағы да катканы жалғастырамыз. О соңғы жағында бір, екі жаны қалған кезде тез-тез атпасаңыздар, достар, онда сіздер ұтамайсыздар. Ол кезде уже қиын болады, достар. Бұны негізі ұту вообще мүмкін емес, достар. Мен білем уже, достар, уже. Мінекей, достар, тағы шықты. Осы кезде сіздер бүйтіп дәлдеп тұрып ата бересіздер, ата бересіздер, ата бересіздер, ата бересіздер, достар. Егер де сіздер атып үлгермесеңіздер, маған ұқсап, ол кезде қалып кетесіздер, достар. Достар, мен немен ойнайды десеңіздер, телефонмен ойнаймын. Оның сыртында чехол сияқты бір нәрсе болады, джойстик ұқсап қалған. Сіздер де ойнап көріңіздер, алып 1000 теңгелік бар, 3000 теңгелік бар, 5000 теңгелік бар, екі жарым мың теңгеліктер де бар. Достар, менікі бәрібір 5000 теңгелік. Ода кондиционері бар, барлығы бар да, короче. Сіздер де алып көріңіздер, достар. Ол бірақ бір ай, екі айдай сөйтіп жүресіздер, достар, қиын болып ше. Мінекей, достар, ол қуат жинауға баратыр, достар. Біз осы кезде атып үлгеру керекпіз, достар. Атып үлгермесеңіздер вообще қиын болады, достар. Міне, өйстіп келесіздер де, одан кейін дәлдеп ата бересіздер, ата бересіздер, достар, ата бересіздер. Хпсын жеу керек болады, достар. Егер де үлгермесеңіздер, сіздерге қиын болады. Барасыздар, достар, тағы да бастайсыздар атуды. Мінекей, өйстіп келесіздер де, тағы бастайсыздар, достар. Атуды тағы бастайсыздар. Одан кейін бұл өледі барып, достар. Мінекей, достар, өледі өйстіп. Сіздер сол кезде ұтқан боласыздар, достар. Не дейді? О. Достар, егер де видео ұнаса, лайк басып кетейік, достар. Видеоның бітуіне сәл қалды, достар. Миссия выполнена. Біз выполнить етіп тастаймыз ғой, достар. Отырамыз, достар. Ё-моё, мен бойыммен бірдей ғой, достар, ана. Екінші орын алыптым, достар, болады. Шықтық, достар, біз ендеше. Достар, бізге масканы берді ме екен, көрейік, достар. Аха, кіреміз, достар. Мыняққа кіреміз. Әйбі, 15 рет ойнау керек па, достар? Мәссаған, достар. Сонда осындай екен ғой. Маған айтпашы, бағана, достар, маған бір нәрсе берді ғой. Соны көрейікші, не түседі екен ішінен. Ой. Ал ендеше, достар, бізде видео аяқталды. Видео ұнаса, лайк басып кетейік, комментарий жазайық және де подписаться деген қызыл кнопканы басайық, достар. Мені 150-ге или 200 подписчикке жеткізейік, достар. Давай, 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 давай. Мен сіздерді күте тұрамын. Давайте подписаться, лайк басып кетейік, достар. Ал ендеше сау болыңыздар, достар.